Елорда төрінде қазақтың даңқты балуаны Жақсылық Үшкемпіровке ескерткіш орнатылды. Алып мүсін Қабанбай Батыр даңғылының ойындағы жекпе-жек сарайының алдына қойылды. Көз тірісінде ұлт үшін ұлы белестерді бағындырған ардақты ұлдың мүсіні аумаған балуанның өзі. Таңдай қаққан жұрт тілегін арнады, ыстық лебізімен бөлісті. Олармен бірге болып қайтқан тілшіміз Бірлік Берікұлы баяндасын. Боз кілемде белдескенің белін бүккен қарға бойлы қазақ баласы өмірден өтсе де өнегесі өлген жоқ. Ол туралы ескалар естелік көп. Дінмұхамед Қонаев айтқандай-ақ, бір жапырақ болса да ел мен жердің атын шығарған жақсылықтай жігіттер қазақтың тарихында алтын әріппен жазылды. Күні кеше елорданың жон төрінде беделді балуанның құрметіне орнатылған ескерткіш соның дәлелі. Аласа бойлы арда заматтың алыстан мен мұндалап тұратын тау тұлғалы мүсіні жекпе-жек сарайының алдына қойылды. Ашылу рәсіміне бәрі келді. Арасында марқұмның үзеңгілесі Серік Қонақбаев бар. Есімі елге таныс боксшы, кезіндегі жылы естелігімен бөлісті. Жәке өзі сондай бір момын кісі болған. Күліп қояды, ақыл айтады, бірақ ешқандай звезды болған жоқ та ол кісі. Бірақ сол совет кезінде енді норм болатында кім енді сол Жәкен 29 жасында олимпиада. Енді сол кезде сәл енді сәл кәрілі, бірақ соған қарамастан мінез бар ғой енді. Мінез, жай мінез емес, кеудесін намыс кернеген мінез бар еді ол кісіде. Арнамызға берген сұхбатында бұны өз айтты. Ендіше, жаны жайсаң Жақсылық Үшкемпіров Қазақтың кең байтақ таласында шынығып шымырланды. Олай дейтініміз өзі туып өскен өлкеде спорт нысаны болмады. Жоғары білімін шыңдаған Семейде де қолайлы жағдай жасалмады. Бірақ бұл тұсау емес, қайсар мінезі батырды табанды етіп тәрбиеледі. Жайдан жай ішесі болмайды. Барлығы да үлкен еңбекпен келеді берсе. Сол кезде біз қазақ жастарының арасынан Серік Қонақбаев деген сол екеуміз бірінші рет барып Москваға олимпиада ойынында. Сол кезде біреуіміз алтыннан, біреуіміз күмістен оралып қазақ халқының кім екенін дүниеге таныттық. Серік Қонақбаев пен Жақсылық Үшкемпіров Мәскеу төрін бірге бағындырды. Сөйтіп, алаштың ардақты ұлдары әлемге қазақ атын паш етті. Бұл да тарихтың бір парағы. Кешегі ескерткіштің ашылу сәтінде даңқты боксшы Жақсылық Үшкемпіровтің жолын қуатын әлі талай ұрпақтың өсеріне сенім білдірді. Жәкеннің жаңа осы мәңгілік өмірінің басы да дейді. Соны ешқайда ұмытпас. Осы әсіресе қазір мынау спорт кешенінің алдында Жәкеннің атына мен ойлаймын талай олимпия чемпионы шығады деп соған сенім білдіремін. Жауырыны жерге тимеген балуан сайыстағы мансабын аяқтағанымен халқына қызмет етуді тоқтатпады. Кетер кеткенше талай спорт нысанын тұрғызды. Мұқым елдің ат тайғалағанын орындады. Өскелең ұрпақтың белін буды. Әрине, марқұмның бар жақсылығын жазып біту мүмкін емес. Соның жемісі болар, енді бас қалада балуанның есіміне көше беріледі, орта мектептердің біріне атын қояды. Бірлік Берікұлы, Нұржан Ықыласов, қорытынды жаңалықтар.